Халықаралық жүйе елеулі өзгерістердің алдында тұр. Батыстық құрылымдар өз ықпалынан біртіндеп айырылып, жаңа ойыншылар жаһандық аренада өзара әрекеттесудің өзгеше үлгілерін құра бастады. Астанаға келіп дәріс оқыған халықаралық қатынастар саласындағы жетекші сарапшылардың бірі Барри Бузан ғаламдық тәртіптің трансформациясын осылай сипаттады. Профессор өзгерістер кезеңінде Қазақстан сияқты елдердің жағдайына қатысты көзқарасымен де бөлісті. Барри Бузан, Лондон экономика және саяси ғылымдар мектебінің профессора, секьюритизация тұжырымдамасының авторы, профессордың кезекті лекциясы, жаңа әлемдік тәртіпті қалыптастыру, терең плюрализмге көшу тақырымында өтті. Бузан баяндамасында жаһандық саясаттың көп байларлыққа қарай ауысып жатқанын сөз етті. Алдағы бірнеше жылға болжам жасаған профессор, қос көршіміздің қатынасын бағамдап, бірнеше жылда Қазақстан үшін жаңа саяси кезең боларын айтып отыр. If that's the case, if Russia and China cease to be friends and allies and might become more rivals, a lot of historical territorial issues between them, for example, Kazakhstan will have to move very nimbly in order to position itself as best it can in those circumstances. Nimbleness would be the watchword. Қазақстанның сыртқы саясаттағы ұстанымы өте ұтымды, деді сарапшы. Жиында жаһандық экологиялық қауіптер тақырыбы да ауыз алды. Себебі Барри Бузан климаттың өзгеру салдарымен күресе алмау, кедейлік мәселелерін ушықтырып, жаңа қақтығыстарға әкелеріне сенімді. Дегенмен профессор оптимистік көзқарасын білдірді. Ол қазіргі өзгерістерге бейімделуге және инновациялық шешімдер іздеуге дайын, Қазақстан сияқты елдер үшін жаңа мүмкіндіктер ашылатынын атап өтті. В первую очередь это, так скажем, просветительский проект. Он преследует цель знакомить нашу экспертную аудиторию с последними наработками известных зарубежных ученых, теоретиков в области международных отношений. Айта кетейік, бұл жиын Қазақстанның халықаралық қатынастар жөніндегі кеңесінің бастамасымен және қалам жобасының қолдауымен іске асырылған. Жоба авторлары шетелдік сарапшылардың дәрістері бастамасы әрі қарай жалғасып, алда тағы бірнеше халықаралық сарапшылардың елімізге келіп дәріс оқитынын айтты. Әділжан Бердібек, Михаил Казначеев, Атамекен Бизнес.